Take me to the kitchen, hungry like a motherfucker. I don't wanna eat solid eight in the morning. Ты же не забыл, о чем мы с тобой договорились? Так же? Помнишь? Смотри. Именно так, потому что каждый бой с участием Куаныша Нурабаева — это действительно праздник, и таких боев всегда ждешь с нетерпением, так же, как мы ждем его сейчас. Я, оның үстіне, Куаныш Нурабаев өзінен әлдеғайда салмақты, әлдеғайда әл саналатын Нығымет Қойлыбаевты сұлат түсірім деп мәлімдепті. И эти громкие заявления было странно слышать именно от Куаныша, который всегда был скромным парнем. Әрине, бірақ бәрі дәлін көрсетеді ғой. Ханымдар мен мырзалар, бүгін ең тартысты кештің куәгері боласыздар. Себебі көптен күткен Алаш Тим және Барс Прайд арасындағы тартысты кездесу. Жекпе-жекте, шаршы алаңда кімнің жеңіске жететінін бірге білетін боламыз. Ендеше қарсы алыңыздар, Алаш Тим, Куаныш Нұрабай, лақап аты
Өшерін сенгену, бажай руки. Сушим команду стоп по углам. Первый раунд. Бокс! Нагмед сразу бросается вперед. Какая мощная серия. Куаныш явно не ожидал такого напора. Куаныш қашып жүр, өйткені ол алыстан атой салғанды жөн көреді, себеп қолда осын. Ал қол ұзын болғаннан кейін әрине ара қашықты сақтайтыны анық қой. Енді жойқын сұрапыл соққысы бар Нагмедтің қалай қорғанысы. А Нагмед лезет вперед, как Джо Фрейзер. Маленький, напористый Джо Фрейзер. Атаға, маған ешің айтқың өлмей ме? А? Сенің тілің шығайын деген екен күшің, е? Сен бұлай есіре берме, ұқтың ба? Егер сенің осында ит боларын білгенде ме, сен күшік кезінде әттістерем. Себебі бар шығар, мүмкін осылай қарсыласын
қалжыратпалуды ойлаған шығар. Ну и посмотрите, Нурыбаев не похож на того, который был на пресс-конференции, такой самодовольный, да, всю спесь как ветром сдуло. Я мүмкін, бірақ енді менде екі бірдей ойдың шығып тұр, да? Заман, бірақ рең өзгерген жоқ бокстың. Сол нығымен тарпа басталуға дайын, соққыларды жасабатыр, ал енді қуаныш қашып жүр. Помнишь, о чем мы договаривались? Ты забыл? Кто мне деньги вернет? Смотри сюда. Полголайды. Сильно мимо сюли спинди пришли, а? Жик-пижик деньги сюли сэмс. Сильно рахманы бэль. Маған сен жеңісің емес. Маған сені денсаулығың маңыз. Сен маңыз. Бокс! И как зол сейчас на нее. Бросается снова на кладбище, но быть уже у него не так. Я екі боксшыда қалжырап қалған секілді әрекетсіздеді, себебі өте ауыр жекпе-жек өткізіп жатыр. Және енді жекпе-жектің уақыты да ұзақ қой.
Жекте аяқталды. Қуаныштың кезекті табысы, басымдылығы байқалмаса да, тактикалық тұрғыда ұтқаны матч деп есептейік. Комментаторлар Сергей Райлан мен Амангел Сейтханов жеңісті күндерде жүздескенше. Айқас жақсы өтті. Ойлағандай болған жоқ, бірақ жақсы. Менімше қызғалды. Әрі қарай әрекет жасау керек. Жаңа қарсылас керек. Ол кім? Нигмет. Қауіпті бала, ешкімді тыңдамайды. Онымен келіскенімізді айтып қойсашы. Дұрыс, байғаз. Қарашы, құлағысы келмеген сияқты, бірақ қуаныш бәрбір құлатты. Ал Ілиясқа сенім жоқ. Менімше анағанда, екеуіне дақшы бермейді. Ілияс тапсырман орындаған жоқ қой. Ең бастысы, қарызымды жабуым керек. Қалай, ойланбай қасы, қалай. Аған, жақсы айқас керек. Кіммен? Сауат пен. Бірақ бұлар келсе ме керек? Араларына от жағайын ба? Асық керек деген. Асық қайын. Солай ғой байқас. Асығы себепті бар. Ал Нигмет болғынса, өкпелі деген сөз. Адам ашуға болғынса, ақылдан айырлады. Ол ашу мен айтуы мүмкін. Біз оның құлауын сұрағанымызды айта ма? Ондай сандырақты жеңілген боксерлардың бәрі айта береді. Қазір оған барсам, ол мені қорқытты деп ойлайды. Сондықтан мен оған бармаймын. Әзірше ол қаңқып жүре берсін. Қайда кеттің? Жай, магазинге барып келейін. Айқас біткен соң үйде болатын сияқты едік қой. Мен білемін. Сен сүйікті палауыңды дайындап қойдың. Барып жіберші, мен қазір келем. Тоқта. Айқасты көрдің бе сен? Жа, көрдім. Мысалы айттым ғой, сен ең мықтысың деп. Өтірікті соқпа. Мен жеңілдім. Жүрейік. Бәріне сен. Бауырым, жүр. Не істеп отырсың? Жүр. Жіберші. Бармаглот деген кафеға жер. Бармаглот? Алыс таксимен 500 теңге деп болады. Жаяу барсам қалай? Жаяу ма? Жаяу алыс. Онда маған 500 теңге бер. Қорқпа, ұрмай.
қатты жүгір. Демеш. Не керек? Сөйлесу керек. Сөйлесіп тұратын уақыт жоқ мен. Арыз жазған кімдер? Айтып тұрмын ғой, менде сөйлесіп тұратын уақыт жоқ сенмен. Е. Сен солармен бірге екеніңді білемін. Кет жар. Нұхмет? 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 Не қып жатсың? Не қып жатсың сен? Сәлем. Сәлем. Саған бір шаруам бар. Жүр ішке кіріп сөйлесейік. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Нұхмет, сізбен қалай хабарласа болады? Енді менімен хабарласу мүмкін болмайды. Өйткені мен бәрібір жоқ болып кетемін. Немесе Ілияс мен тауып алып, көзімді құртады. Менің айтқандарымның барлығы шындық. Сіз жақсы журналистсіз. Алар қарай, өзіңіз білесіз. Бар ма? Тоқта! Тоқтай тұрыңыз. Саған не керек? Сіз Мадинасыз ба? Ал, болсам ше. Нұғмет сіз туралы айтқан болатын. Мен ешқандай Нұғмет танымаймын. Онда неге пәтерінде жүрсіз? Есік ашық тұр екен, не кіруге болмай ма? Онда неге қашасыз? Сен не, ментурада істейсің ба? Сұрақтың астына алатындай кімсің тұрған екі жолдан? Мен журналистпін. Нұхмет маған жалған жекпе-жектер туралы айтқан болады. Сол ақпаратты білетін куәгерлер керек. Бірақ боксқа қатысы жоқ. Сонда ғана материал шынайы болады, түсінесіз ба? И че? Білетін ақпаратыңызды диктофонға жазып аламын.
Мен ешқандай да нығметті танымаймын, танығым да келмейді. Байғазы, Малтиев. Консолидированная финансовая отчетность за 2016 год. Алаш Тима Барыс Спрайт. Убытки за отчетный период. Миллион плюс 12 миллион. Ага. Так, КПН, НДС, соцналог. 30% беремс. Сен КПН санадың ба? Ага, бухгалтер жалдау керек. Мен сізге бухгалтер емеспін ғой. Мен мұның бәрін түсінбеймін. Мен өзіме өзім бухгалтермін. Ешкімге сенбеу керек. Солай ма, Қуаныш? Әрине. Әрине солай. Бек. Сен немене жетік белдіңе? Саған емес. Ұлым мен сөйлесуге келдім. Сен садикке келген жоқсың. Олыңа келдің. Сөйлес, ешкім оны ұстап тұрған жоқ. Қуаныш. Сенімен сөйлесуге бола ма? Жақындама. Сол жерде тұр. Тыңдашы мені. Сендер бәрің маған кінә тағып отырсыңдар. Маған бір минут уақыт берші, мен саған бәрін түсіндіріп айтып берем. Менің бір минут уақытым жоқ. Көріп тұрсың ғой. Не айтқың келіп тұр? Талғат, сен шоты меніңше дұрыс сөйлемей тұрсың, а? Кедергі жасама. Мен олыммен сөйлесем. Эй!
Мен сенің ұлың емеспін. Менің әкем қазір Байғазы. Ха! Молодец! Шутка такая. Солай емес пе, Байғазы? Конечно! Жарайды. Мен кеттім. Бірақ қайтып оралам. Сөйлесейік. Бұл жерде болмаса да, басқа жерде. Хорошо. Сөйлесейік. Қуаныш. Талғат саған қаншама жақсылық жасады. Сауат. Сен білесің бе, бокс неге Қазақстанда танымал спорт? Өйткені бұл топтық спорт емес. Мұнда сен жалғыз өзің жүріп, бүкіл әлемге қарсы шығасың. Сондықтан жеткен жетістіктеріңді, жеңістеріңді ешкіммен бөлісің келмейді. Соның ішінде әкеңмен де. Ол жап саузында. Аузымды жапшы. Сен барда ана үстелдің үстін жинап тұста оданды. Сен мен күндеп тұрсың. Сенің артыңа жинап жүретін. Жеке қызметшім ба? Сен қызметші емессің. Сен қолсың, Сауат, түсіндің ба? Сен қолсың. Ал Байғазы менің серіктесім. Солай ма? Қайна қайтала. Сен менің серіктесімсің. Мен сенің серіктесіңмін. Бірақ сен кішкене артық кеттің. Мен сенің серіктесім. Естідің ғой. Ал сен құлсың. Қуаныш, тарты қолыңды. Қазір қолыңды сындырам. Сындырып көр. Ет, тарты дедім ғой. Әрбір проблемадан ақша жасауға болады. Давай, жекпе-жек өткізейік. Реванш. Маған ешқандай жекпе-жек керек жоқ. Мен мынаумен төбелеспеймін. Сен төбелеспейсің, Сауат. Өйткені сен құлсың. Сен маған қызмет етесің. Сағат, қалада тең келетін ешкім жоқ. Адам көп келеді. Негізі Қуаныштың істегені дұрыс емес екеніне сөз жоқ. Бірақ беті бұлқ етпей, менің еш қатысым жоқ секілді түргізілгеніне мен шыдай алмадым. Байғазының Қуанышты неғып жіберген, онымен не болып бара жатқанын көргенінде, бұның арты жақсылыққа апармайтын түсіндім. Негізі, әкесінің ықпалымен жүргені дұрыс та шығар.
Мен оған баршынықты айтуым керек. Одан не жасырып жүргенін ашуым керек.